Женгіл жолмен ақша таппақ болған Ақтөбе тұрғыны өзі тізгіндеп жүрген жүк көлігін өртеп жіберді. Ол Алматыдан тиелген тауарды Мәскеу қаласына жеткізу тиіс болған. Алайда Ақтөбеге жеткенде қымбат бағалы тауарларды емденуге бекінеді. Осылайша құны 146 миллион теңге болатын жүктің 70%-ын Маржанбұлақ ауылындағы туысының үйіне түсіріп, жасырып қойған. Одан кейін Шымкент-Самара тасжолынан шығып, көлік тіркемесіндегі қалған тауарды өртеп жіберген. Қазір алаяқтық бабы бойынша тергеу жүріп жатыр. Күдікті қамауға алынды.